Мый адамның ең жұмбақ мүшесінің бірі ол біз білмейтін көптеген құпияларға толы сіздерді мыйға қатысты ең таңғажайып фактілермен таныстырамыз денсаулық арнасы ұсынады біз мыйдың 10 пайызын ғана пайдаланамыз деген мәлімет бар бұл жалған ақпарат өйткені мыйдағы артық жасушалар өздігінен өледі Мый екі жарты шардан тұрады сол жақтағы жарты шар ойлау және сөйлеу ал оң жақ эмоция және интуиция үшін жауап береді iq деңгейі ең жоғарғы мемлекет жапония мидың энергиясы электрлі шамды жағуға жеткілікті адамның миында 85 миллиард жүйке жасушасы болады бірақ олардың көпшілігі бала кезімізде жойылады мидағы тек қана пайдалы нейрондар ғана қалады физикалық белсенділік оттегі мен глюкозаның миға жеткізілуіне ықпалын тигізеді сондықтан спортпен айналысыңыз ми дене массасының үш ғана алады бірақ оттегінің 20% тұтынады ұялы телефонда жиі пайдалану мидың қатерлі ісігіне әкелуі мүмкін мидың салмағы 1200-1400 грамм орта есеппен адамның ақылды болуы мидың салмағына байланысты болмайды асқазанда екінші ми бар ол біздің көңіл күйімізді және тәбетімізді басқарады ми әсіресе ұйқы уақытында белсенді жұмыс істейді май жүрекке зиянды ал ми үшін пайдалы бұл мүше 60% майдан тұрады адамның бір тәуліктегі ойларының саны 70 мыңға дейін барады адам мас болған кезде оның есте сақтау қабілеті төмендейді зерттеуге сәйкес есінеу миды оятуға көмектеседі ми ойлау мүшесі екі 11 жас аралығында жылдамдамайды. мыйдың мидың өнімділігін арттыру үшін яғни жақсы жұмыс істеу үшін қажетті мөлшерде су ішу ұсынылады назарларыңызға рахмет